Еліміздегі барлық ауыл мектебіне жылдамдығы жоғары интернетті қолжетімді ету мәселесін шешу аса маңызды. Бұл үкіметтің алдындағы шұғыл міндет. Ең алдымен 2027 жылға дейін интернет желісі әлі тартылмаған мектептердің бәрін жылдамдығы жоғары интернетке қосу қажет. Қасым Жомарт Тоқаев, Қазақстан Республикасының президенті. Қазақстанда 5000-нан астам ауыл мектебі бар. Осы мектептердің 65%-ында интернет жылдамдығы белгіленген талаптарға сай. Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің мәліметі бойынша. 2027 жылға қарай елдегі барлық мектеп жаппай жылдамдығы жоғары интернетпен қамтылуы тиіс. Мемлекет басшысы осындай пәрмен берді. Демек, бұл кезек күттірмейді, қазірден қам-қарекет керек. Digital мектеп арнайы жобасы алдымен ауыл аймақтағы білім ұяларының жай-күйін бағамдайды. Бұл жолы біз Жамбыл облысына табан тіредік. Біздің мектебімізге 23 жылы, 3 ақпан күні мемлекет басшысы келген. Шебер мұғалімдердікі 500 бен 600 ортасында. Өкімет маған жұмыс ұнамайды да, қазіргі таңда сол өзім бизнесқа кеткім келеді болашақта да. Көктал ауылының балалары дәл осы мектепте оқиды. Білім ұясы 2022 жылдың 90 айында ашылған. Екі ай өткен соң бұл мектепке мемлекет басшысының өзі келіп ақпатасын берген. Бүгін біз осы білім ұясының жай-күйімен танысамыз. Біздің мектебімізге 23 жылы, 3 ақпан күні мемлекет басшысы келген. Мемлекет басшысының өзінің жеке осы мектепке деген сыйлығы сенсорлық экран берген. Бұл сенсорлық экранда біздің бүкіл мәліметтер бар. Мектептің төл құжаты мектептің. Одан кейін мектеп ішінде өткен іс-шаралар. Мұғалімдердің сапалы құрамы, мына жақта сабақ кестесі. Келетті мысалы бірінші ауысымда кім мысалы ата-ана келетін болса осы жерге келеді да көреді мысалы. Одан кейін бізде не ата-аналар үшін тиімді иә? Ата-аналар үшін де, оқушылар үшін де тиімді. Бізде екі информатика кабинеті, бастауыш кабинеттер, оның бастауыш кабинетінде бір бастауыш кабинет көрсейін, бізде бір ерекшелігіміз бізде. Өте үлкен сабақтарымыз бізде бұл соңғы немен мына әр балаға жеке-жеке бастауыштың иә одан кейін мынау нелері астында бұлардың нелері бар мынау кітап дәптерлерін қойып кете береді мысалы әр оқушыға қойып кетеді осы жерде осы сыныпқа мемлекет басшысы келген мынау аттестациядан өтеді ғой мұғалімдер сол жағы қалай болып жатыр аттестациядан педагог модератор педагог сарапшы биылғы жылы қазір оқу-ағарту министрлігінің несімен қазір ол аттестация мәселесі тоқтап тұр. Қазір ол несі шешілген жоқ әлі, бірақ бізде мысалы біздің мектебіміздің өзінде педагог шеберіміз 6 педагог шеберіміз бар. Мына зерттеушілеріміз 22 зерттеуші, педагог сарапшы 47, педагог модераторымыз 48. Мысалы сол осылардың бәрі осы аттестацияны өтіп осы алған статустарын алған осы енді мынау жаңа модератор дедіңіз шебер зерттеуші түрлі санат бар иә соған сай мұғалімдердің жалақысы да әртүрлі болады ма әртүрлі болады мысалы педагог сарапшыға 30% қосылады мұғалімдерді жұмысқа алуға директор араласпайды демек бәрі электронды түрде ашық жүреді электронды түрде біз мысалы фейсбук несіне одан кейін еңбек кезетке жариялаймыз содан көреді да келіп приемнаға келіп да қабылдау бөліміне келіп документтерін өткізеді содан кейін барып сол осындай күні конкурс болады дейді сол конкурста өздерінің нелерімен балдық шкалаларымен есептеп соның кім жеңімпаз соларды айтады енді ауылдық жерде мұғалімдердің орташа жалақысы қандай шамамен 300 мың мен 400 мыңның ортасында мысалы жас мамандардікі 200 бен 300-дің ортасында. Ал ең көп алатын мұғалім біз бағанағы шебер деген санаттағы мұғалім олардікі? Шебер мұғалімдердікі 500 бен 600-дің ортасында. Кегел ринг деп аталатын робот ол алдында тұрған кегелдерді сыртқа қарай қара домалақтың сыртына қарай шығарып тастайды. Оның астында тұстатчигі бар, оның қызметі қара домалаққа келген кезде тоқтайды. Кабелді интернет желісімен жұмыс жасап жатырмыз.
Біздің мектептегі жылдамдық минут секундына 60 мегапикселді көрсетіп тұр. Қазір компьютерден тексер көрсетуге болады. 58-де 73-де қазір көрсетіп тұр. Бірінші қабатта ғана? Бірінші қабатта, одан кейін мынау информатика кабинеттерінде кабелді интернетпен жабдықталған, қалған кабинеттерде Wi-Fi-мен. Қоңыраудың өзінде жаңа ұлттық күйіміз ойнап тұрады екен. Күйіміз ойнап тұрады. Ол да осы ұлттық немізге, ұлттық нақыштарымызға несіп, балалардың патриоттық несі бойынша осы ұлттық күй ойнайды. Звонок баяғыда өзіміз қоңыраумен өскенбіз. Бірақ енді қазір осы мына ұлттық бұл жерде әр неде, әр сағатта, сабақта әр түрлі күй ойнайды. Әр түрлі, мысалы, бір ғана күй емес, бірнеше күйді ойнайды. Бірнеше күймен несіпленгенбіз. Сосын балаларға жалпы бойына ұлттық құндылықтарды сіңіру бағытында тағы қандай жұмыстарды жүргізіп жатсыз? Мысалы, жаңа ғана көрдік, ұлттық нақышта киінген екен бастауыш сынып оқушылары. Бізде әрбір жұма менің өзімнен бастап бүкіл мектеп қызметкерлері, мектеп оқушылары ұлттық нақышта киінеді. Ұлттық нақышта киінеді. Біз жұма күнін соған несіп арнап қойып қоямыз. Ол жұма күні 11-ші сыныпқа дейін мектеп уақытысынан бастап мектеп директорына дейін. Өзіңізде киінесіз? Өзімде киінемін. Қазір менің киім неде тұр? Өзімнің гардеробымда тұр. 978 оқушы оқырман. 1200 оқушыдан сол. Арнайы тақталарға дейін бар екен. Интерактивті бумен не істейсіздер? На кітап бізде 10 данадан 15 данадан кітаптар бар ғой. Бір сыныпта мысалы 9-шы сыныпта 30 оқушы дейік. Содан енді кітап қолға кеткеннен кейін кезек күттірмес үшін мына жерде сол кітаптардан алып оқиды оқушылар электронды нұсқада. Мектеп ашылғалы бер, былтырдан бастап осы. Енді тиімді ма? Өте тиімді. Керемет. Оқушылар көп келеді. Күніге бір 200-300 оқушы оқырман болып келеді. Бұнда мотивация жайында айтылады. Және оның киносы да бар. Мен киносынан қызығып, осына іздеп келіп отырмын да. Джордан Белфордтың Wall Street деген кітап. Менің атам да, әкем де бизнесмен болған. Сол кісілер секілді өзім сондай бизнесмен болғым келеді. Өзіме ұнайды. Ондай өкімет. Қазірден бастап сол саланы зерттеп жатырмын. Өкімет маған жұмыс ұнамайды да. Қазіргі таңда сол өзім бизнесқа кеткім келеді болашақта да. Бұл жерде электронды панель, одан кейін ноутбуктер, тіптен планшетке дейін бар. Нешеу бар мында планшет? 15 планшетіміз бар. Оның ішінде не істейді бұл жерде балалар? Планшеттің ішіне де жаңағы ол кітаптарды электронды нұсқада салып қойғанбыз. Мысалы мен ашайын. Кім қалай оқимын десе де барлық мүмкіндік бар. Биылғы жылы 72 оқушы мектеп бітіруші түлегіміз бар. 72 оқушы, оның 68-і өтініш беріп отыр ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысуға. Мына соңғы бірінші қаңтар ұбытысын тапсырды. 82-де бір орта балды көрсетіп отыр. Меже Алла қаласа биылғы жылы орта балды 98 деп көрсетеміз деп Құдай қаласа ниеттеніп отырмыз. Мына жерге енді сентябрьге дейін, қыркүйек айына дейін спорт алаңшылары шыға алады. Одан кейін осы біздің ата-аналардың, балалардың несімен мына жерде қазір не соғып жатырмыз. Жылыжай. Жылыжай соғып жатырмыз. Ол жылыжай менің өзімнің балалық шағымда осы мектеп оқушы кезімдегіні есіме түсіреді. Ол мектеп оқушы кезімдегіні. Мен бізде баяғыда жүйек-жүйекпен бөліп беретін. 7-ші А сыныбына, 8-ші А сыныбына, 9-ші сыныпқа деп мысалы. Сол кезде біз балалармен ненесеп әр түрде заттар егіп, сөйтіп жарысатынбыз. Соны кімдікі жақсы өседі, кімдікі. Соны енді балалардың несіне білдіріп, осыны соғып бастадық. Мектепте буллингке қарсы жұмыстар қолға алынған. Мәселен, мына кодты сканерлеу арқылы кез келген бала өзінің жағдайымен, егер әлімжетті көрген болса, жағдайымен бөлісе алады, кейін оны мектеп директоры және де арнайы мамандар оқып көмегін береді. Буллинг неден туындайды? Сіздің өзіңіздің көзқарасыңыз, мысалы, психолог ретінде? Буллинг негізі оқушылардың арасында енді түрлі-түрлі, оның бір нәрсемен тоқтап қалуға болмайды ол жерде. Мысалы, көп жерлерде мысалы ата-ананың несімен болады, толық қанды отбасылардан шықпаған балалардың ортасында болады. Одан кейін мынау қазіргі интернет желісі деген бар, оның несі бар, енді әсері бар. Енді мысалы 6 сағат мектепте болса, 18 сағат ата-ана мен бала. Соның осында негізі ата-ана мектеп оқушы алтын үштік дұрыс жұмыс жасаса, негізі буллингті жеңіп тастауға болады. Өткенде мен бір оқушымен несіп жатсам, не алсам, айтады, маған айтады, сені кім жақсы көресің десем, мен
İtim jaksı görüm deyip, men aytım, sen kalay birinci atanan turup nenesin? Sen men papam baktı jumıста, mamam janagı neyde jumış jasaydı. Sonra men aytım da, ol endi kazır köp jerde, misalı birinci balaga мейірім, назар жетіспейді. Назар жетіспейді. Қазір енді бізде осы жаңағы біз тәрбие гимназия мектебіміз гимназияға ұсынып жатырмыз. Гимназияға ұсынып жатырмыз. Содан осы мектеп Көктал орта мектебі, Көктал мектеп гимназиясы болады деген үміттеміз.